есепте бізге айтады. Бөлшектің түрі суреттегі көбі жақ сияқты, барлық екі жақты бұрыштар тік. Суреттегі цифрлар қырлардың ұзындығын білдіреді. Міне мыналар. Міне 1 деп тұр, 4, 6. Енді айтады, осы бөлшектің көлемін табыңыз. Не істеймін? Бағанағы екі тәсілдің қайсысы ыңғайлы? Мен екі бөлікке бөліп тұрғанша бұл фигураны общий, қимаған сияқты, целый тік бұрышты параллелепипед тауып, қиылған мына жерді алып тастай саламын, иә? Сонда ұзындығым 6, енім 4, биіктігім 3. Сонда болады 72, иә, қайтадан. Енді бұл бірінші, екінші қиылған жер. Мына алдыңғы жағы қиылып тұр ғой, көріп тұрсыңдар. Сол қиылған жердің ұзындығы 4 болып тұр міне. Ені мына жер 1 болып тұр. Биіктігі мынау сияқты 3 болып тұр. Сонда 12. Сонда менде қалған бөлігімнің көлемі 72-ден 12-ні алып тастаймын. 60. Ол Б жауабы. Келесі есеп. Тік бұрышты параллелепипедтің бір төбесінен шығатын қырларының қосындысы 40. Бұны қалай түсінуге болады? Бір төбесі деген мынау, иә, мысалы. Остан шығатын қанша қыр шығып тұр бұл жерде? Мына қыр шығып тұр. Мына қыр, мына қыр. Сонда 3 қыр шығады екен, иә, бір төбеден. Кез келген мына төбені қарастырсақ та ол жерден 3-еу шығып тұр, иә, былай. Кез келген мынаны қарастырсақ та 3-еу шығып тұр. Кез келген төбеден 3 қыр шығады екен. Сол 3-еуінің мынаның 3-еуінің қосындысы 40 дейді. Енді айтады, оның биіктігі h. Мына биіктікті h деп алайық. Ені одан 2 есе, ал ұзындығы 5 есе ұзын. Ені, яғни мына жер ғой. Ені 2 есе ұзын болса 2h, иә? Ал ұзындығы 5h деп аламын. Енді тік бұрышты параллелепипедтің көлемін табыңыз. Көлемінен бұрын бірінші мен мына 40 дегенді қалай қолданам? Қараңыздар. Тең 40. Қай үшеуінің қосындысы 40 еді? Мына 3 қырдың, иә? Мына ені, ұзындығы, биіктігі. Биіктігім менде h, енім 2h, ұзындығым 5h. Осыларды қосатын болсам 8h тең 40-қа. Демек h менде 5, иә, 48-ге бөлсем. Онда демек биіктігім 5 екен. Енім қанша болады? Мына жер 10 болады. Ұзындығым 25 болады. Сонда көлемді таба саламын. 25 ұзындық, ені 10, биіктігі 5. Оңай тәсіл, 25-ті 5-ке көбейтемін, 125, 10, 10-ға көбейтемін, 1250. Ол С жауабы. Келесі есеп. Конус түріндегі ыдыстағы су деңгейі биіктігінің 3-тен 1-іне келеді. Мысалы мынау, мына жерде конустың биіктігі бар, иә? Соның 3-тен 1-іне келеді дейді мына жерші. Мына су толған жер, ол 3-тен 1 h болып тұр. Бүкіл биіктігі h болса. Соның 3-тен 1 болып тұр. Ыдыстың көлемі 216. Ыдыстағы сұйық көлемін тап дейді. Қараңыздар, бұл жерде мынандай қатынасты қолдану керекпіз. V1-дің V2-ге қатынасы тең H1-дің H2-ге қатынасының көбіне. Яғни қараңыздар, V1 деп мен нені алып тұрмын? Кішкентай су толған жерді V1 деп қарастырып тұрмын да. V2 деген полный мына конусты V2 деп алып тұрмын. Ыдыстың көлемі 216 деген, демек менде мына V2, иә, ыдыстың көлемі. Сонда мен мына жерге жазамын. V1-дің 216-ға қатынасы тең H1. Менде қараңыздар, 3-тен 1 деген сөз, мына жер 3-тен 1 H, мына жер полностью H, иә. Сонда қараңыздар, мына H1 дегенім кішкентай мына су толған жерім 3-тен 1 H болып тұр да, ал мынау полный H болып тұр. Осының кубы. Мына H пен H не істейді? Қысқарып кетеді. Сонда 3-тен 1 қалады, иә, мына жерде. Так, сонда міне былай болады. V1-дің 216-ға қатынасы 3-тен 1, мына жерде тек қана 3-тен 1 қалды жақшаның ішінде. Оны көптайтын болсам 27-тен 1, иә. Осы жерден V1-ді табу үшін мен не істеймін? Мына мен мынау көбейтіліп кетеді ғой, 216 мен 1 көбейтіліп 216 болады да, оны бөлу керекпін 27-ге. Тең болады қанша? Қысқарта салайын. Так, 3-ке қысқартсам 9 қалды. Мында 72. 72-ні 9-ға бөлеміз, 8, иә. Сонда 8-ді. Яғни ыдыстағы су 8-ақ миллилитр. Келесі есеп, соңғы есебіміз. Бізге айтады, цилиндр түріндегі ыдыстағы су деңгейі 48 сантиметр. Міне судың деңгейі. Егер осы ыдыстағы суды табан радиусы, бірінші ыдыстың табан радиусынан 4 есе артық ыдысқа құйғанда, су деңгейі қандай болады? Яғни мынаның радиусы қазір мынандай болып тұр, иә, R. Осыдан 4 есе радиус үлкен цилиндр болса мысалы.
яғни 4R, иә? Осындай цилиндрға оны құятын болсақ, су деңгейі қай жерге келеді деп сұрап тұр ғой. Не істейміз? Әлбетте үлкен ыдысқа құятын болсақ, мына суымыз мынандай кішкентай-ақ жерге кеп қалады, иә, ол кезде судың биіктігі. Соны табу керекпіз. Ол үшін қараңыздар, біз мынаны білу керекпіз. Көлемін мен сендерге айттым. Пи, эр, квадрат, аш дедім, иә? Мысалы, осы жерден ше ашты табатын болсам, в бөлу пи, эр, квадрат, иә? Яғни, нені түсінеміз? Мына аш биіктік. Мына радиустың квадратына кері пропорционал. Физикада осылай жазады ғой, кері пропорционал деп. Яғни, мына бөлшектің бөлімінде тұрды. А бөлшектің алымында тұрған нәрсе тура пропорционал болады. Бөліміндегі нәрсе кері пропорционал. Ол нені білдіреді? Мына радиус үлкейген сайын биіктік кеми береді деген сөз. Түсінді ма? Ал енді қараңыздар, сонда менде мына R-ім жаңа 4 есе артық болды ғой. Сонда мына жерге мен 4 R-ді қоятын болсам қазір, 4 R-ді қойсам, оның квадраты не болады? 16 R квадрат, иә? Демек, мына H ол кезде не болады? 16 есе кемейді, яғни 16-ға бөлеміз. Мына жерде 48 еді ғой биіктігі. Енді 16-ға бөлсек 3. Сонда мына жердегі оның биіктігі, судың биіктігі 3 см болып қалады. Ол бізде B жауабы.